Өзгеде жаңалықтар. Жұмыртқа қымбаттайды. Баға 40%-ке дейін көтерілуі мүмкін. Себебі мемлекет жұмыртқа өндірісін субсидиялауды тоқтатты. Осы уақытқа дейін фабрикаларға әр жұмыртқа үшін 2-3 теңге төленетін. Енді ол демеу қаржы болмаса, шығыны көп өндірісті сақтап қалу қиын дейді өнім өндірушілер. Ақерке Берікбек тарқатады. Елімізде 30-дан астам құс фабрикасы бар. Соның бірі Ақмола облысы, Ақмол ауылындағы өндіріс орны. Кәсіпорынның жылына 60 миллион жұмыртқа шығаруға қауқары бар. Бірақ зауыт қазір толыққанды жұмыс істеп тұрған жоқ. Тауық бар, жұмыртқа жоқ. Тауық жұмыртқалау үшін бірінші жем керек. Ал жем қымбат. Отын, электр энергиясы мен судың бағасы да өсіп жатыр. Корма составляет 70%. Жұмыртқа өндірісі 70% тауықтың жемімен тікелей байланысты. Онан бөлек түрлі витаминдерді, тыңайтқыштарды біз өзге елден сатып аламыз. Осындай өндірістік шығындарды есептегенде өнім өзіндік құнын ақтамады. Мемлекеттен төленетін субсидия тоқтаған соң біз амалсыздан жұмыртқа өндіруді тоқтаттық. Қазір тек ет бағытында жұмыс істеудеміз. Жұмыртқа өндірушілерге 10 жыл субсидия төленді, шығын соның есебінен реттелетін. Нәтижесінде отандық кәсіпорындар ішкі нарықтың қажеттілігін артығымен қамтамасыз етті. Жылына 5 миллиардқа жуық жұмыртқа шығарылды. Енді әрі қарай фабрикалар өз күнін өз көру керек, дейді министрлік. Бірақ жұмыртқа өндірушілер мұнымен келіспейді. Субсидиясыз кіріс көбеймейді, ал бұл бағаның өсуіне әкеледі. Қазір сауда орындарында 10 жұмыртқаның орташа бағасы 360 теңге. Бірақ өндірушілер өнім құнын алдағы уақытта 2 есеге дейін өсіруді жоспарлап отыр. Алғашқы сәтте баға бірден 10-15% өсуі мүмкін, одан кейін 30-40%. Егер субсидия төленбесе, фабрикалар өздігінен дами алмайды. Кәсіпорындардың 1/3 банкрот болады. 2000-нан астам адам жұмыссыз қалады. Ауыл шаруашылығы министрлігі жұмыртқа өндірісін өзін өзі қамтамасыз ете алатын сала қатарына енгізген. Сондықтан фабрикаларды қолдау ережесі өзгерді. Оны дұрыстап түсіну керек. Жаңағы тауықтарды сатып алғанда субсидиясын төлейміз. Инфраструктураға кенеттен десе, жаңағы оборудование сатып алам десе, оған да субсидияны қалдырдық. Субсидиядан жаңағы тамақ жағынан, азық жағынан оларға қарастырып атырмыз. Енді министрлік пен өнім өндірушілер ортақ мәмілеге келуі тиіс. Олай етпесе, салма халықтың қалтасына түседі. Ақерке Берікбекқызы, Қанат Тыныбаев, Жансерік Жазықбаев, ұлттық арна.